Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен! Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы «Подписаться» және де бір ғана «Лайк» түймесін басып, видеоны соңына дейін тамашалаңыздар. Алматы қаласы мәдениет басқармасы Наурыз мейрамы 2023 жылға арналған ең үздік визуалды безендіру дизайнына конкурс жариялады. Байқауға қатысу үшін қаланы билбордтармен безендіру бойынша түпнұсқасы тұжырымдамасы әзірленіп және альбом түрінде ұсынуы қажет. Альбом стилистика, түс схемасын және билбордтардың дизайнының қатысуы керек. Өтінімдерді қабылдау 30 қаңтардан басталып, 20 ақпанға дейін жалғасады. Бірінші орын жүлде қоры 1 миллион теңге, екінші орын қоры 500 мың теңге, үшінші орынға 300 мың теңге. Ұсыныстар альбом түрінде astanamedia02@gmail.com электрондық поштаға жіберілуі керек. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де жаңалықтарды достарыңызға бөлісе отырыңыздар.